Сәлем, достар! Сіздермен Нұрсұлтан. Бүгін деген қазақша прикол түсіретін боламыз. Ендеше видеомызға кеттік. Ой, достар, кешіріңіздер, мен дауыстан айтуды ұмытып кеттім. Кеттік. Е, сендер қазір осы жерде кімге түседі, сол өзінен өзі ұтады. Кім соңғы қалады, сол ұтып. Давай ма, кет. О, жоқ, маған түсті ма? Жарайды. Пах, өзін өзі өлтірді. Да ну! Жарайды, мен де өлтіремін өзімді. Жарайды, бах! Не, пах! Жоқ, пах, пах! Жарайды, өзімді атайын. Пах! Ой, ох, бітіп қалды ғой. Бірден маған келді. Тут кетші, әділетсіз. Так, ашайық. Не, не, неге істемей қалды? Жарайды, өзім басымды көріп көрейінші бүгінгі. Не, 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 цік, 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 цік. Жарайсың, ұрдай, ұрсайшы. Тых, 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 тых. Не, ұрсайшы, тез, қатты. Мен қаттырақ ұрдым. Мен не үшін ұрдыңдар? Мен тісім түсіп қалды ғой. Жарайсың, бауырым, сен қазір әлі жетістікке түсесің. Бумс! Сол мен де бірден бірден алып келемін. Жарайсың. Үлкен алып. Достар, видео аяқталды. Лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ал мен видеомды аяқтаймын. Сау болыңыздар.